әлеуметтік мәселелерді шешу жолында үкіметтік емес ұйымдардың рөлі маңызды, сондықтан оларға мейлінше қолдау білдіру қажет. Одан қалды, үкіметтік емес ұйымдарды басқаруды облыс азаматтарына жүктеу маңызды. Бұл туралы Көкшетауда өткен 11-ші азаматтық форум аясында айтылды. Азаматтық форум әлеуметтік мәселелерді шешу үшін өңір ресурстарының бірлесуі тақырыбымен өтті. Шараның мақсаты өңірдегі әлеуметтік мәселелерді шешу жолында мемлекеттік ұйымдармен қоғамдық, ғылыми, шығармашылық және тағы да басқа қауымдастықтар арасындағы байланысты күшейту және қарапайым тұрғындарды қоғамдық өмірге тарту. Облыс әкімі Марат Ахметжанов еліміздегі азаматтық сектор мен мемлекеттік органдар бірлесіп жұмыс істеу керек дейді. Азаматтық қоғам институттарын дамыту еліміздің стратегиялық міндеті. Қазіргі таңда Қазақстан үшін әлеуметтік, саяси, экономикалық реформалар белсенді іске асыруға өте маңызды кезең. Осы ретте елімізде азаматтық сектор мен мемлекеттік органдар бірлесіп отырып, Қазақстандық қоғамдық қозғалыстың күшті жақтарын пайдалануда неғұрлым тиімді тәсілдерді талап етіп бірігіп жұмыс істеуіміз керек. Бүгінгі таңда облыста 530-дан астам үкіметтік емес ұйым бар. Қазақстан Республикасының ақпарат және мәдениет вице-министрі Данияр Қадыров олардың жұмысына және белсенділігіне оң бағасын берді. Бұл осы жергілікті биліктің осы бағытқа азаматтық секторға деген өзінің көзқарасы және мемлекеттік әлеуметтік заказ мораторийге айтып кеттіңіз жаңа 850 миллион бұл өте көп. Бұл ненің белгісі? Бұл жердегі әлеуметтік саланың өте жақсы дамып келе жатқанының белгісі, белсенділіктің белгісі. Белсенділіктің үлгісі болып, өз жұмысына жауапкершілікпен қарайтындардың бірі Республикалық әділдік жолы қоғамдық ұйымының облыстық филиалы. Ондағы мамандар үкіметтік емес ұйымдардың жұмысын бақылауда ұстап, заң бұзушылықтарды әшкерелейді немесе алдын алады. Бұл ұйым үш бағыт бойынша жұмыс істейді. Біріншісі мемлекеттік сатып алу. Екінші бағыт мемлекеттік орган мен қоғамдық бірлестіктерінің өзара ынтымақтастығын арттыру және де үшінші бағыт ол халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру болып табылады. Филиал 2021 жылы тіркелген және де осы күнге дейін нәтижелері бар. Айта кетсек, 6 қылмыстық іс тіркелген болатын жалпы қоғамдық ұйымның арыз аясында және де 25 әкімшілік құқық бұзушылық және де тәртіптік жауапкершілікке лауазымды тұлғалар тартылған болатын. Ел бірлігі қоғамдық ұйымының төрағасы Бақыт Сумағұлдың айтуынша, үкіметтік емес ұйымдарды басқаратын жастар аз. Бұл бағытта өзіміздің қара көздерімізде аса белсенділік танытпайды екен. Одан қалды, өңірдегі 530-дан астам үкіметтік емес ұйымдардың көбін өзге облыстардың азаматтары басқарып отыр. Ал басшылық басқа жақта болғандықтан жұмыстарының сапасы сын көтермесі анық, дейді төраға. Үкіметтік емес ұйымдардың қол байлау жасап отқан бір мәселесі бұл жаңағы мынау жергілікті бюджеттен бөлінетін қаражат мынау жылдың басында бөлінбейді, бұл жылдың орта кезінде ғана конкурсқа шығады, байқауға жаңағы мемлекет сатып алу арқылы. Содан кейін барады да оны жеңіп алған ұйым бір екі айдан кейін ол орындауға бір екі айға ғана қалады жылдың аяғына дейін. Сол кезде ол қысылтаяң жаңағы бір жобада мысалы 30-40 шара болса әртүрлі деңгейдегі, оны енді екі айдың ішінде ойлап көріңіз, екі айдың асығы сүгіс жаңағы оның сапасы да болмайды. Сондықтан да мен ойлаймын осындай қаржыландыру көзін жылдың басында өткізу керек. Шара соңында елеулі еңбектерімен көзге түскен үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері облыс әкімі Марат Ахметжановтың алғыс хаттарымен марапатталды. Фариза Асылбекова, Павел Соловьев, Темірлан Сәлемов, Көкше ақпарат.